Азия чемпионатын өткөзүү елимизге алгач рет буйрып тур. Сондуктан жарыш жогору деңгээлде уюмдаштырылды. Бүгүн жүзүү спортунун шеберлери 5 чакырымдык каштыкка сынга түштү. Жарышка барлыгы 27 спортчу катышкан эди. Солардын ичинде 6 спортчу Казакстан улуттук курамасынын мүчөлөрү. Байгеде эл арасында биринчи болуп мари сызыгын казакстандык Виталий Худяков кыйды. Экинчи орунду Сирия элинин спортчусу Мухаммед эншиледи. Кола жүлдө Бекше Жумагалиға берди. Ең басты мен дұрыс мақсат қоя білдім. Азия чемпионатында қандай да бір орын алсам деген арманым болды. Арманым орындалды. Бұл жарыста мен халықаралық спорт шеберінің нормативін орындадым. Қазіргі таңда Қазақстанда суда жүзу спорты қарқынды дамып келеді. Бұл соған дәлел. Қыздар арасындағы 5 шақырымдық жарыста Гонконг елінің спортшысы Наташа Терри жеңімпаз атанды. Ал қазақстандық Ксения Романчук пен Мария Ивановалар күміс пен қола жүлдені қанжығасына байлады. Қос бойжеткен әлемдік деңгейлердегі жарысқа алғаш рет қатысты. Осындай спорт түрлерін біз әлде де қолға алып дамытуымыз керек. Олимпиадалық спорт түрі болғандықтан бұл жерде ертең Азия ойындарында да осы бағдарламасында осы спорт түрі бар. Сондықтан біздің спортшыларымыз жақсы нәтиже көрсетіп, осындай жарыстар өткізуіміз керек. Жалпы есепте 1 алтын, 1 күміс, 2 қола медаль еншілеген Қазақстан құрамасы 1-ші орынға жайғасты. Жұма күні 10 шақырымдық қашықтықта өнер көрсететін спортшылар жарыс жолына шығады. Дана Қасенова, Арсен Сандыбаев, Алматы телеарнасы.